Армысыз қадірлі көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде еліміздегі төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Соңғы мәліметтер бойынша кеше Ақтөбе облысында бір адамның сырқатқа шалдыққаны анықталды. Үш қала мен екі облысты қосқанда жалпы саны 60-қа жетті. Қадірлі көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирде қызмет етеміз. Ал студия қонағы дәрігер эпидемиолог Айгүл Мұсағұлқызы. Айгүл ханым, студияға қош келдіңіз. Маман ретінде алдымен мына нәрсені айтыңызшы, қазіргі еліміздегі жағдайға қандай баға бересіз? Еліміздегі болып жатқан мына оқшаулау сақтық шараларына жақсы деген баға беремін. Өйткені біз мемлекетіміз басқадай мемлекеттермен тығыз шекараластамыз. Бүгінгі күні өте көш-қон жағы үрдісі өте үлкен жолға қойылған. Әртүрлі мемлекеттермен бір тәуліктің ішінде басқа да құрлыққа баруға мүмкіншілік туғызылған. Сондықтан әлемге төнген қауіп бізге де төнуі мүмкін. Осы орайда бүткіл мемлекетімізде, сонымен бірге біздің облысымызда да сақтық шаралары жүргізіліп жатыр. Ол барлық кеден жағы бекеттерінде және де облыстарда барлық медициналық жағы мекемелерде осы аурудың індеттің алдын алу шаралары жүргізілуде. Соның бірі жаңағы шетелдерден, қолайсыз мемлекеттерден, эпидемиологиялық ахуалы нашар мемлекеттерден келіп жатқан азаматтардың барлығының тізімі құрылған. Ол тізім бойынша барлық облыстарға алдын ала мысалы ұшып келетін рейсте тіркелген азаматтарды бізге кеденде отырған дәрігерлер беріп отырады. Телефон арқылы, электрондық желі арқылы сол кісілердің барлығын біз жіті бақылауға алып, келген жерлерінде мекен жайы бойынша қажеттілігіне байланысты, жаңа өзіңіз атадыңыз ғой, 60 адам жұқтырғаны анықталды деп, сол рейстардан шыққан азаматтарды міндетті түрде оқшаулауға, провизорлық госпитальға жатқызып жатырмыз. Ал енді басқа жаңа азаматтардың бәрі сау болып ұшып келген немесе пойызбен келген рейстардың адамдарын бақылауға алып жатырмыз. Өйткені жұғудың жаңа инкубациялық мерзімі бар коронавирустың, ол 14 күн орта есеппен алғанда, ал ең ұзақ мерзімі 24 күнге шейін. Сондықтан осы аталған мерзімде біз барлық келген азаматтарды бақылауға алып, ол кісілерге қандай да шаралар жүргізу керек екенін барлығын мұқият түсіндіріп, өзіміздің көзімізден тыс қалдырып жатқан жоқпыз. Сондықтан бүгінгі жасалып жатқан шаралардың бәрі орынды, дұрыс. Әрине бұндай жағдай болады деп ешкім ойлаған емес, бірақ былтырғы жылдың 90 айынан басталғандықтан бүгін міне 4 айдың ішінде жұқтырған адамдардың саны 340 мыңға шейін жетті. 340 мыңға шейін. Сондықтан бізде осы өзіміздің мемлекетімізде жасап жатқан шарада барлығымыз атсалысуымыз керек. Ол тек қана медициналық қызметкерлер емес, басқа да жаңағы ұжымдар барлығымыз бірігіп жұмыс істеп жатырмыз. Ол жаңағы кеденде істейтін азаматтар, жаңағы полицияда істейтін азаматтар, медициналық қызметкерлер және басқа да ұйымдар бәріміз бірігіп осындай шаралар жүргізіп жатырмыз. Екі аптаға жуық арада, оның ішінен бері жаңағы тіркелді дейміз ғой енді, сол арада біздің жаңағы коронавирус жұқтырған азаматтардың саны 60-қа жетті. Өз көзқарасыңыз, бұл біздің елде баяу жылдам деп айта аласыз ба? Біз бұған ешқандай да баға бере алмаймыз. Неліктен? Өйткені егер бұл жұқпа басқа жолмен таралатын болса, мысалы медициналық егу арқылы немесе тағам арқылы таралатын жұқпа болса, біз онда айтар едік, бұл тез арада таралды немесе баяу таралып жатыр деп. Енді 18 миллион тұрғынға Қазақстанның 60 жағдай ол сондай бір қорқынышты үрей тудыратын жағдай емес. Өткенде ғана денсаулық сақтау министрінің жаңағы хабарын тыңдаған болатын шығарсыздар, басты прайм хабарында. Сол кезде айтылды, анықталып жатқан азаматтардың барлығының жаңағы денсаулығына қауіп төніп тұрған жоқ, жеңіл түрінде жүріп жатқан жоқ па. Сондықтан мен ойлаймын, біздің барлық жасалып жатқан медициналық шаралар және алдын алу оқшаулау шаралары өзінің жаңағы жемісін беріп жатыр. Сондықтан қорқатын ешқандай үрей жоқ. Бірақ енді жұқтырып келген азаматтар анықталғандықтан біз ары қартай жұқтырмаудың жолын іздеуіміз керек. Сондықтан медициналық қызметкерлер жаңа кеденде айтылған шаралардың бәрін біз мұқият орындауымыз керек. Енді көпшілік болғандықтан жаңа кейбір азаматтар айтылған заттарды орындамай кетуі мүмкін. Мысалы, үйіңізден шықпаңыз дейміз, көпшілік орындарға бармаңыз, үйде отырыңыз, үйдегі бақылауда болыңыз дейміз.
бірақ азаматтардың кейбіреуі тыңдамай кетуі мүмкін. Айгүл ханым, кезде... осы жерде біз үйден шықпа дейміз. Карантиндік жағдайға қойдық. Енді үйден шықпаған адамдарға ауа арқылы жұғу мүмкін бе? Енді ол кісілер шетелден келгендіктен, мысалы, әртүрлі мемлекеттен келді. Біреу, мысалы, Германиядан келді, біреу Америкадан, біреу Сауд Арабиясынан келді, мына оразаның алдында. Біреулер демалыстан келді, Дубайдан. Сондықтан ол жерде, сол болған жерінде жұқтырып алып, бізге келген кезде, мысалы, 14 күннің ішінде мүмкін инкубациялық мерзімінде келді. Ол біздің Қазақстанның ауасынан емес, өзінің келген жерінен жұқтырып келді. Сондықтан бізге келгенде жаңағы алғашқы белгілері 14 күн, 20 күннің арасында пайда болуы мүмкін. Осы көзқарасты осы тұрғыдан қарауымыз керек. Ал басқа азаматтар, мысалы, үйіндегі өзімен бірге тұратын отбасының мүшелері, немесе жұмысқа, мысалы, тікелей шығып кетті дейік. Ондай да болуы мүмкін, солай ғой? Әрине. Сондықтан сол жаңағы келген азаматтан басқа адамдар жұғып кету қаупі бар. Сондықтан біз келген азаматтарға айтып отырмыз. Шет мемлекеттерден әсіресе келген. Сіздер үйдің шықпаңыздар. Басқа отбасы мүшелер, мысалы, дүкенге бару керек мүмкін. Немесе бір шаруа жағдайынан бір жерге бару керек. Басқа азаматтар барсын. Сіз ешқайда шықпаңыз, өйткені сіздің денсаулығыңызға бірінші кезекте залал тиюі мүмкін деген осындай шараны жүргізіп жатырмыз. Бірақ 100% кепілдік бере алмаймыз. Мысалы, бүткіл келген азаматтардың барлығы 100% осының бәрін орындайды, біздің айтқан тілімізді алады, алдын алу шаралары, сақтық шараларын жүргізеді деп кепілдік бере алмаймыз, сондықтан әртүрлі жағдайлар болуы мүмкін. Қазір енді мынау дәл осындай төтенше жағдай кезінде аттанға айғай қосып әлеуметтік желі арқылы да түрлі қауесет таратып жатқандар өте қауіпті болып тұр қазір. Соның ішінде бір қауесет әңгіме жаңа құстар арқылы, қазір көктемгі уақыт, құстардың келетін уақыты дейді. Құстар арқылы келуі мүмкін бе? Біз барлығымыз білеміз, ең алғашқысында Қытай халық. Айгүл ханым, осы жерде бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қабылдап алайық қоңырау, содан кейін жауап берерсіз. Өте жақсы. Қайырлы күн көрермен. Сіз байланыстасыз. Сауалыңызды қоя беріңіз, біз сізді тыңдап отырмыз көрермен. Алло. Ассалаумағалейкум. Алексалам, саламатсыздар ма? Мейрамдарыңызбен. Бірге болсын. Мына Айгүл апайға сұрақ қояйын едім. Бұл мына вирус деген мына ауыл жаққа да нете ма? Ауыл жаққа дейді. Сұрағыңызды нақтылай кетсеңіз. Ауыл жаққа жете ме дейді. Көрермен, дауысыңыз естілмей қалды бізге. Мен қабылды екісі Айгүл апайға сұрақ қойып отырмын. Ауыл жаққа вилаят кете ме деп. Жақсы, рахмет. Сұрақты түсіндім, ол кісінің жаңа қорқып отырғаны ауыл тұрғындарына жете ме деп. Әрине ол жетуі мүмкін, егер сіздің ауылыңызда жаңағы шетелден келген біздің азаматтармен шұғыл жеті жаңа қатынаста болған, немесе бірге демалысқа барған азаматтар болса, ол кісі сол ауылға баратын болса, өзінің тұрғылықты жеріне, ол кісі арқылы таралуы мүмкін. Өйткені біз ауаға ешқандай тосқауыл қоя алмаймыз. Негізгі жағы жұғудың негізгі жолы ауа арқылы, ауа тамшылары арқылы. Бірақ егер ауылыңызда онда шетелден келген азаматтар, немесе сол азаматпен тығыз қарым қатынаста болған азаматтар болмаса, онда қорқудың ешқандай қажеті жоқ. Бірақ алдын алу сақтық шаралары туралы қазір айтамыз. Сіз тыңдап отырғаныңызға өте үлкен рахмет. Арғартайда тыңдаңыз, қазір аурудың алдын алу үшін қандай шаралар жүргізу керек екенін келесі сөзімізде айтамыз. Кішкене шыдаммен тыңдауға сізді шақырамыз. Өте жақсы. Жаңаға құстармен таралу мәселесін айта кетейік. Құстармен таралу мәселесіне қайтып келетін болсақ, өзіңіз білесіз, Қытай Халық Республикасында ең басында теңіз жәндіктері және теңізде жаңағы жүзетін әртүрлі бақашаяндар бар, не бір тірі жәндіктер бар, қос мекенділер бар, солар арқылы тараған болатын. Және де жаңағы шуатын тышқандар дейді ғой, мысалы жарғанаттар. Иә, тышқандардың класына жатады, сол жарғанаттарды тағамға қолдану арқылы Қытай Халық Республикасында содан басталған болатын. Тірі базар дейді ғой, мысалы тірі жәндіктерді сату, соларды тағамға қолдану арқылы. Енді біздің бір жақсы қасиетіміз, қазақ халқы ондай бақашаян немесе әртүрлі жәндіктерді жеуге жаңағы қолданбайды. Сондықтан ұшып келген құстардан қорықпаңыздар. Ол құс тұмауы немесе басқа тұмаудың түрі емес. Коронавирус жұқпасы ол ауа арқылы. Қазіргі кезде таралып жатқан негізгі көзі
аурумен ауырған адамдар арқылы ғана жұғып жатыр. Сондықтан құс қанатынан қорқудың қажеті аз, қажеті жоқ та деп санаймын. Енді Айгүл ханым, мынау эпидемиологтар жақсы білетін шығар. Вирусқа қолайлы деген ауа райы өзі қалай? Мәселен, мынау жаңағы бұқаралық ақпарат құралдарында шетелдік мамандардың барлығы, егер күн райы ысыйтын болса, бұл вирус кетуі мүмкін де деген болжамдар айтылып жатыр. Ылғалда көбірек өмір сүреді дейді білуімізше. Дәл қазіргі мынау ылғалды ауа райында бұның ешқандай қауіптілігі жоқ па, бар ма? Енді мына вирустың өзінің қасиеттеріне тоқталайық. Енді ауа райы арқылы айтып кеттік қой, ауа райыға байланысты ма, жоқ па деп. Вирус қоршаған ортада өз бетімен өмір сүре алмайды. Вирус өмір сүріп, ары қарата өзінің қоздырғыш ретінде қасиетін сақтау үшін ол тірі адамның немесе жануардың ағзасында өмір сүру керек. Өйткені қоршаған ортада әртүрлі температура солай ғой. Мысалы 16 градус болуы мүмкін, 12 градус болуы мүмкін, 0 градус кішкене төмендеп кетуі мүмкін. Сондықтан вирус ондай қоршаған ортада тек қана мысалы бізде тұрмыстық жағдайда қолданып жүрген заттардың үстінде біраз уақыт сақталуы мүмкін, бірақ әрі қарай өзінің өмір сүру қабілетін сақтай алмайды. Ол тек қана адамның ағзасында немесе тірі жәндіктердің ағзасында сақталуы мүмкін, және де бізге таралу өзінің қасиетін сақтайды. Сондықтан біз қоршаған ортаның температурасын негізге алмауымыз керек. Өйткені біз вирусты жою үшін 50-60 градусқа шейін қайнатуымыз керек. Сол кезде вирус аз ғана уақытта өледі. Мысалы 5-10 минут қайнатсақ, қайнау температурасы 100 градус солай ғой. 50-60 градусқа келгенде ол 5-10 минуттан кейін жойылады екен. Ал енді 100 градусқа шейін қайнататын болсақ, дереу өзінің арғардай қасиетін сақтай алмайды. Ал біз сізбен біз білеміз, адамның дене температурасы 36 градус. Сондықтан осындай градуста вирус өзінің қоздырғыш ретінде қасиетін, жұғу қасиетін, арғартай көбейу қасиетін өте жақсы сақтайды. Адамның денесі жаңағы не сияқты, инкубатор сияқты бір қалыпта ұстап тұрады. Сондықтан вирус өзінің қоздырғыш ретінде өзінің қасиетін адамның ағзасында жақсы сақтайды. Сондықтан ертеңгі күні жаз келеді, бізге вирус ешқандай жұқпайды дегенге қатты сене бермеу керек. Біз тек қана өзіміздің жаңағы вирустың жұқтырмас алдын алу шараларын жүргізген кезде, тазалықты ретке келтірген кезде, және де адамның көп жүретін жерлерін, мысалы базарлар, сауда саттық орындары, ойын сауық орындары, театрлар, басқа да жерлерді тазалықты жақсы мұқият сақтап, ауаны уақытысында алмастырып тұрсақ, сол кезде ғана жаңа вирусты ауырған адамдарды жақсылап емдеп, арғартай оқшаулау шараларын ретке келтірсек, сол кезде ғана ауырғандардың, жұқтырғандардың санын ретке келтіреміз. Жақсы, түсінікті. Қысқасы, әркім өз денсаулығына жауапкершілікпен қарау керек. Қандай уақытта да. Қандай да болмасын, аурудың алдын алу, ол біздің тазалықты сақтау, ауруды емдеу, оқшаулау, ол қандай да болмасын жұқпаның көзіне қолданатын шаралар. Біз осы шараларға басым көңіл бөлуіміз керек. Жақсы, Айгүл ханым, шетелдік мамандардың тағы да бір ұсынып жатқандары осы коронавируске қатысты әр түрлі дәрілерді ұсынып жатыр. Осыған жүгініп, бұл дәрілерді пайдалануға қазір бола ма? Егер ол дәрілерді пайдаланған уақытта бұл вирус мутацияға ұшырап кетуі мүмкін бе? Жалпы сіз қандай кеңес бересіз? Дәрігер ретінде менің айта кететін, біз барлық баспасөз құралдары осы теледидар арқылы да айтып жатырмыз. Бүгінгі күні мына жаңадан анықталған коронавирус жұқпасына арнайы қолданатын дәрілер әлі шыққан жоқ. Өйткені 4 айдың ішінде арнайы қолданатын вирустық препарат немесе соған қарсы қолданатын вакцина шығару мүмкін емес. Өйткені ол дәрі бірнеше рет тексерістен өту керек. Әртүрлі зертханаларда. Екінші, ол өзінің жаңа қолайлы вирусқа қолданып бәленбай мың адамды емдедік, сонда кезде осындай жақсы нәтиже алдық деген ақпаратты алмай, біз кез келген дәріні бас жоқ, көз жоқ, анау осындай деп айтты екен деп іше беру дұрыс емес. Біріншіден, қандай да болмасын дәрі адамның ағзасына қолайсыз және қолайлы әсерлер болады. Сізге хабарласқан көрермен бар екен, кешіріңіз, Алматы қаласынан көрерменді байланысқа қосайық. Қайырлы күн көрермен, сіз байланыстасыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Өткен мейрамдарыңызбен. Жаңағы мына кісіге менің бір сұрағым бар еді. Күн жылығаннан кейін, сығаннан кейін масаның да шағатын деген сияқтылар шыға бастайды. Сол арқылы жығуы мүмкін ба? Жақсы, рахмет көрермен. Өте жақсы сұрақ. Жаңағы маса, шыбын немесе инеліктер арқылы жұғатын аурулардың қатарына жатпайды.
ол басқа аурулар, мысалы безгек деген ауру болған, малярия деп аталады қазақта. Сондай аурудан талай адамдар көз жұмған болатын. Ол әрине ол жаңа масалар арқылы тарайтын. Ал біздің жаңағы айтып жатқан коронавирус жұқпасы, жаңа ұшатын жәндіктерге ешқандай қатысы жоқ. Шыбын, шіркей немесе маса инеліктерге ешқандай қатысы жоқ. Бұл ауа арқылы тарайтын ауру болғандықтан көбінесе ауа арқылы және біздің тұрмыста қолданатын жеке бас гигиеналық құралдар арқылы жұғуы мүмкін. Неліктен? Өйткені ауырған адам мысалы бет орамалын басқа да адамдар қолданса, ол кісі де түшкіру болады, жөтел болады. Мысалы, тіс щеткасын немесе қолданатын болса, сондай заттар арқылы жұғуы мүмкін. Ал енді жаңа жәндіктер ұшатын әсіресе одан қорқу қажеті жоқ, бірақ енді үйде таза ұстаймыз ғой біз. Сондықтан маса басқа ауруларға жаңағы таралу жолдарында негізгі рөл ойнайды. Жақсы. Басқа дәрілерді қолданбау туралы да жақсы. Дәрілерге қайтадан қайтып келейік. Тек қана дәрігердің жаңағы берген жаңағы ұсыныстары бойынша біз қазіргі күні коронавирусты жұқпаны симптоматикалық ем дейді. Мысалы, адамның дене қызуы көтеріледі, дене қызуын түсіретін ем қолдаймыз. Ол кісінің басқа да қосымша аурулары болуы мүмкін. Мысалы, жүрек ауруы, немесе қан тамырлары ауруы, немесе өкпе демікпесі бар аурулар бар. Әсіресе осындай азамат, немесе қант диабеті, иммунитеті нашар адамдарға бірінші кезекте коронавирустың негізгі нышандарына тоқталайық. Енді дәрі туралы айтып кеттік қой. Негізгі нышандары жаңа айттық, инкубациялық мерзімі 14 күн деп орта есеппен алғанда, ал енді иммунитеті нашар басқа қосалқы аурулар бар адамдарда 3-4 күннің ішінде жағдай күрт төмендеп кетуі мүмкін. Бірінші кезекте бұл дене қызуының өте жоғары көрсеткішке шейін жетуі, одан кейін жөтел, құрғақ жөтел. Ол құрғақ жөтел ары қаратай ауа демікпеге айналып кетуі мүмкін. Неліктен? Өйткені вирустың негізгі жағы адамның ағзасындағы залал келтіретін ағзасы ол өкпе. Өкпенің тінін бұзады. Өкпенің тіні бұзылғандықтан адам демала алмайды. Тыныс алу жағдай өте нашарлап кетеді. Адам тыныс ала алмай өліп кетуі де мүмкін. Біз тікелей эфирде қызмет етіп жатырмыз, білесіз. Сондықтан тағы да бір қоңырау қабылдап алайық, сосын жалғастырайық. Қайырлы күн көрермен. Мойшаға барамыз. Көрермен, сіздің дауысыңыз бізге жақсы естіліп тұр. Иә, үзіліп тұр. Мүмкіндік болса, тағы бір қайталап жіберсеңіз. Мынау жасымыз келіп қалған адамдар мойшаға жақсы көрем, сол мойшада адамдар. Рахмет, көрермен. Сауалыңызға, енді мына сауал монша туралы қойылып жатқаннан кейін әрине жасыңыз келгендіктен біз қазір айтып жатырмыз теледидар арқылы да жасы келген адамдарда әртүрлі аурулар болады. Қазір 100% сау адамдар аз, әртүрлі өзінің қосалқы қан тамыр ауруы болуы мүмкін, мүмкін инфаркт болған адамдар болады. Ондай адамдарға осы көпшілік орындарға бармауға кеңес беріп жатырмыз. Неліктен? Өйткені моншада әртүрлі адамдар болуы мүмкін. Егер жағдай болса жаңа қоңырау шалған азаматқа, өзі жекеменшік бір моншалар болады ғой, мысалы бір сағаттың ішінде сіз өзіңіз ғана түсуге болатын жекеменшік моншалар болады. Мысалы 2 сағат түсесіз бе, өзіңізге байланысты. Сонда жекеменшік моншаны қолданған дұрыс, өйткені моншада мысалы қолданатын құралдардың көбісі жаңағы біз шара дейміз ғой, мысалы жуынатын, немесе леген дейді, әркім әрқалай айтады, орысша айтқанда тазик дейді. Одан басқа су және өзінің дәкесі, жөкесі, жаңағы сүтін жуатын. Сондықтан ыстық судан қорқудың ешқандай қажеті жоқ. Сондай жеке моншаларға барған дұрыс деп ойлаймын. Демек, адам көп шауырланатын қоғамдық моншадан бөлек. Қоғамдық моншадан бөлек. Мысалы, қазір әртүрлі хабарламалар бар. Мысалы, жеке басы қолданатын моншалар бар. Сағатына жазылып қоясыз, мысалы 8-10-ға шейін. Жақсы. Сондай жерге барған дұрыс деп ойлаймын. Бұл түсінікті енді біз күнделікті 2 уақыт тікелей эфирде хабар таратып жатырмыз. Көпшілік көрерменнің қоятын сұрағы бар, сауалы бар. Оны тағы да қазір нақтылай кетейік. Мынау жұрттың бәрі жаппай бетперде тағып жүр, медициналық маска. Таласа тармаса сатып алып жатыр. Осыны дәл қазір қолданған дұрыс па? Қолданатын болсақ, оны қалай қолданамыз? Қолдану қажет. Біз қажеті қолдануымыз керек. Әсіресе
мысалы енді барлығымыз жұмыс істеп жатырмыз ғой, сіздер мен біздер ешқандай демалыссыз күнделікті жұмыстамыз, әсіресе медициналық мекемелері, одан кейін полицияда істейтін азаматтар, одан кейін мысалы әкімшілік, басқа да орындар, сауда саттық орындар жұмыс істеп жатыр. Өйткені адамзат болғандықтан біз ауырып қалуымыз мүмкін, немесе өзіміздің халыққа қызмет орталығына баруымыз мүмкін. Сондықтан осындай адам көп тұратын жерлерге барған кезде міндетті түрде бетпердені кию керек. Ал енді көшеде жүргенде, немесе жай өзіңіз кетіп бара жатсаңыз, үйіңіздің ішінде отырсаңыз, ондай киіп қажеті жоқ. Бірақ бетперде әркімнің қалтасында жүру керек. Неліктен? Өйткені сіз әртүрлі мекемеге баруыңыз мүмкін. Көп адам отырған, 30 адам, 40 адам отырған жерге барасыз, ол кісілердің ішінде ауырып отырған азаматтар бар. Жай басқа да аурулармен, міндетті түрде коронавируспен ауру емес, мысалы тұмаумен ауырып отыруы мүмкін, сізге тұмау жұғып қалуы мүмкін, немесе жіті респираторлы вирусты жұқпалар бар, осылардың барлығы жыл бойы таралатын аурулар. Сондай аурулармен жұқтырып алмас үшін бетперде әрбір азаматтарда болу керек. Жақсы. Әсіресе мысалы бізде ана қарттар үйлері бар, балалар үйі бар, сондай жерлерде ол кісілер үнемі тағады. Өйткені бір жерде бір мезетте жүздеген адамдар болады, әсіресе әскери гарнизондар. Ол жерде тағат. Дәл қазір осы бетперде тапшылығына байланысты әркім өзінше масканы тігіп алып жатыр. Марлден дейді жаңағы, басқандай маталардан, қайсысы дұрыс? Енді қазір өздеріңіз білесіздер, марлінің сапасы сын көтермейді. Вирустан қорғай алмай ма? Қорғай алмайды, өйткені марлінің білесіздер, ана қылтандары ортасы ашық, мысалы марлін ашсаңыз, ар жағына барлығы көрініп тұр. 7-8 қабат қыпта тігіп атқандар бар екен. Қанша қабат жасасаңыздар да, одан да марлідан көрі жаңағы хлопчатый бумажный ткань дейді ғой, мақтадан жасалынған ақ түсті дұрыс. Неліктен? Өйткені біз ақ түсті затты қайнатуға өте ыңғайлы, оның жаңағы өңбейді түрі. Сондықтан ақ матадан, немесе ақшыл түсті жаңағы қайнатуға келетін матадан жасалынған, мақтадан жасалынған маталардан тіккен дұрыс. Ол өйткені көбірек қолдануға келеді және тығыздығы жақсы марліға қарағанда. Марліні біз көбінесе медицинада жаңағы таңуға, әртүрлі хирургиялық оталардан кейін, немесе әртүрлі жарақаттар болады, соларды таңуға қолданамыз. Ол қолайлы жаңағы таңуларға. Ал бірақ маска ретінде, бетперде ретінде, одан да сол матадан жасалынған көбірек қолданатын бетперделер дұрыс деп ойлаймын. Айгүл ханым, бүгін қауырт қызметіңіздің арасынан азғантай уақыт бөліп студиямызға келіп сұхбат бергеніңіз үшін үлкен рахмет айтамыз. Амандықта жақсы жаңалықпен ғана жүздесейік. Сіздерге де рахмет. Қадірлі көрермен, ертең түскі сағат 12:00-ге дейін мен сіздермен қоштасамын. Жетісу телеарнасы қосулы болсын. Амандықта жүздесейік.